Боливияның бірқатар әрі қаласындағы шеру тәртіп сақшыларымен қақтығысқа ұласып, екі адам жарақат алды. Тоғызы тұтқындалған. Халық ел президенті Эва Моралестің төртінші мерзімге сайлануына қарсы. Ашуға ерік берген демонстранттар полицияға тас лақтырып, қолдан жасалған гранаталармен қорқытқан. Кей деректерге қарағанда, елдің Лапас қаласында керісінше Моралесті қолдаушылар шеру өтіпті. Эва Моралес мемлекет басшысы болып, 2006 жылы сайланған. 2016 жылы елде референдум өтіп, она биліктен аластату әрекеті еш нәтиже бермеді. Моралестің сөзінше, ол қызметінен кеткісі келсе де, она қолдаушылар бой бермей, басшылықта қалдырған.